2025 жылдан бастап жоғарғы сот кассациялық сатыдағы істерді қарамайды. Оның орнына дербес жаңа модель ұсынылып, елордада қылмыстық, азаматтық және әкімшілік істер бойынша 3 кассациялық сот құру жоспарланып отыр. Ұсынылған жаңа механизм мәжілісте талқыланып, депутаттар кейбір заңнамалық актілерге түзетулерді бірінші оқылымда мақұлдады. Жаңа редакцияға сәйкес жоғарғы соттың рөлі өзгеріп, оның негізгі мақсаты сот жүйесін жетілдіруге бағытталады. Бұдан басқа талапкердің таңдауы бойынша, әкімшілік істер бойынша аумақтан тыс соттылықты енгізу ұсынылады. Экс-аумақтылық сот аясында былтыр 1600 іс қаралған. 90%-дан астамы жүгінетін сотқа қарапайым азаматтар. Әкімнің шешімімен келіспей, басқа бір мемлекеттік органның шығарылған комиссияның шешімімен оның бәрін сотқа даулайды. О бастан жалғыз азамат қарапайым. Бір жақта мемлекеттік орган, оның өзінің заңгерлері бар, аппараты бар өзінің. Екі жақ тепе-теңдік сақталмайды. Экстерриториалдық соттылықты қолданған кезде осы азаматқа, осы тарапқа құқық берейік. Өзі айтсын. Мені мына соттар қарамасын. Үлкен дау Шымкенттегі экстерриториалдыққа екі тарап келісім бергеннен кейін ол алды да оны Қостанай облысының соттары қарап берді.